Бүгінде әлемді жайлаған вирустың алдын алу аясында Түркістан облысында 38 блокпост ұйымдастырылып, полиция қызметкерлері мен медицина мамандары азаматтардың қауіпсіздігі үшін күндіз-түні қызмет етуде. Үлкен жолдардан өтетін автокөліктер түгелімен тексеріліп, жүргізушілер мен жолаушылардың қызулары өлшенуде. Бірақ байқағанымдай, блокпосттардан өтушілер арасында бейберекетсіздіктер болуда. Тәулік бойы көз ілместен поста тұрған полиция қызметкерлеріне дөрекілік танытуда. Медицина мамандарына тексерілмей, өтіп кетуге тырысу, өзге де жолаушыларға жол бермеу, шу шығару секілді түрлі жағдайлар орын алып, мамандардың жұмысына кедергілерін тигізуде. Сондықтан коронавирус індетінің елімізде біртіндеп, дендеп бара жатқан уақытында бірлігіміз бен бекемдігіміз сыналып жатқан сын сағаттарда сіздердің тараптарыңыздан полицейлер мен дәрігерлердің жұмыс істеуіне қолдау білдіріліп жатса, нұр үстіне нұр болар еді. Қызметкерлердің жұмысына түсіністікпен қарап, саналы азамат ретінде қолдап, демеу болайық. Өзіміз үшін сақтық шараларын сақтап, заң талаптарын ескерейік. Бір-бірімізге тірек болайық, қалайық. Біз біргеміз.